Ордабасы ауданының орталығында дін өкілдер арасында спорттың төрт түрінен турнир өтті. Оған Арыс, Отырар, Ордабасы аудандарының имамдары қатысты. Дін өкілдері арқан тарту, гыртасын көтеру, шағын футбол және ләңгі тебу сайыстардан кім мықтыны анықтады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ұйытқы болған сайыста ордабасылық имамдар жеңіс тұғырынан көрінді. Дін өкілдері алдымен жекелей сындарда бақ сынады. Алғаш рет ұйымдастырылған сайысты алдымен білекті жігіттер бастады. Олар 16 келелік кіртасын көтерді. Бұл сонда Ордабасы командасының мүшелері мықты екенін дәлелдеді. Одан кейін ұлттық ойынымыз саналатын ләңгі тебуден жарысты. Ал команда болып арқан тарту және шағын футбол ойнады. Төрт сынның қорытындысы бойынша ордабасылық құрама жеңімпаз деп танылды. Әлсіз мұсылманнан қуатты мұсылман Аллаға жақынырақ, жақсырақ дейді. Сондықтан осы шараға байланысты мұсылмандар қашанда денсаулығына күтіммен мен қарайды иншалла. Сондықтан осы футболға әрдайым өзіміз қатысып, бағанағыдай іс шараларға ойнап тұрамыз. Ауылдың жастарымен іс шаралар өтіп тұрады. Сондықтан осындай қазір бүгінгі жарыста әйтеуір шамамыз келгенше ойнадық. Алла разы болсын барша командаларға. Турнирді ұйымдастырудағы негізгі мақсат бұқаралық спортты дамыту, сол арқылы діни тұрақтылықты сақтап, ұлтаралық татулықты нығайту. Сонымен қатар жастар арасында ислам дінін насихаттау, сол үшін сайысты тамашалауға жастар көптеп шақыртылыпты. Олар үшін спорттық сайыстардан кейін арнайы семинар ұйымдастырылып, сұрақтарына жауап берілді. Басты мақсатымыз осы ұлтаралық және дінаралық келісімді нығайту, тәуелсіздіктің 30 жылдығын, тәуелсіздіктің ең қымбат екенін насихаттау. Жастарымызға рухани байлық тәрбие беріп, әр түрлі қоғамға жат жаңағы идеологиялар болады, экстремизмі бар, терроризмі бар, міне солардың алдын алуға арналған іс-шара. Сайыс соңында жеңімпаз командаларға бағалы сыйлықтар мен арнайы алғыс хаттар табысталды. Айтып өтейік, мұндай шара бүгінде облыс аумағында түрлі жерлерде ұйымдастырылып жатыр. Діни басқарманың облыстағы өкілдігі алдағы уақытта да жалғастыруды жоспарлап отыр. Ордабасы ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Мақсұт Жарылқасын, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.